Армысыздар, ардақты ағайын, арна эфирінде қорытынды жаңалықтар. Сіздермен бірге студияда Бердімұрат Баймұқан. Алдымен кезек аңдатпада. Екі айдан кейін Петропавл әуежайы банкрот болып танылады. Халықаралық аэропорттың тағдыры қалай шешілмек? Мәселе облыс әкімі өткізген онлайн қабылдауда қаралды. Соңғы бір тәулікте коронавирус 8 солтүстік қазақстандықтың бойынан табылған. Облыстағы эпидахуал қалай? 440 миллион теңге. Биыл осынша көлемдегі қаражатқа өңірде 12 спорт нысаны жөндеу көрді. Бүгін ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев парламент мәжілісі депутаттарының сайлауын тағайындау туралы жарлыққа қол қойды. Дауыс беру рәсімі конституциялық мерзімге сәйкес 2021 жылдың 10 қаңтарында өтеді. Осы орайда мемлекет басшысы жаңа науқанның өту тәртібіне бірнеше жаңашылдықтар енгізді. Мәселен, енді парламент мәжілісі тұрақты комитеттерінің бір төрағасы мен екі хатшысы парламенттік оппозиция депутаттары арасынан сайланады. Және оппозиция сессия кезінде кемінде бір рет парламенттік тыңдау өткізу құқығына иеленді. Сонымен қатар партиялық тізімге әйелдер мен жастар үшін 30%-дық квота енгізілді. Бұл парламентке және жергілікті органдарға жастар мен нәзік жандыларды тартудың тиімді жолы. Үшіншіден алдағы мәслихаттар сайлауы алғаш рет партиялық тізім бойынша өтеді, деді президент Қасым-Жомарт Тоқаев. Біздің ортақ миссиямыз Қазақстанды өркендету, азаматтарымыздың игілігі үшін қызмет ету. Қазақстан халқы аса маңызды тарихи сындарлы сәттерде бір жеңнен қол бір жағадан бас шығара білді. Халқымыз осы жолы да елімізді жан-жақты жаңғырту бағытындағы жаңа тарихи миссиясын лайықты атқарады деп сенем. Тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында еліміз кемелдене түсіп дамудың жаңа кезеңіне шығатынымыз анық. Мемлекетіміздің барлық азаматтарын белсенді азаматтық ұстанымын танытуға, парламент мәжілісінің және мәслихаттардың алдағы сайлауына ұйымшылдықпен қатысуға шақырам. Екі айдан кейін Петропавл әуежайы банкрот болып танылады. Пандемия салдарынан әлеуметтік маңызы бар нысан шығынға батып, қызметкерлері жалақысыз отыр. Бұл туралы мамандар қоғамдық қабылдауда айтты. Шараны аймақ басшысы Құмар Ақсақалов онлайн форматта Zoom платформасында өткізді. Әуежайдың проблемасы қалай шешіледі? Солтүстік қазақстандықтар тағы қандай мәселелерді көтерді? Әріптесім Эльмира Сәдуақасова баяндайды. Татьяна Мороз жасөркендегі 18 қабатты үйде қоныс тойын тойлауды армандағандардың бірі. Баспана 7-20-25 бойынша қолданысқа тапсырылуы тиіс еді. Бірақ әкімдік өкілдері шешімдерін өзгертіп, бақытты отбасы бағдарламасын таңдапты. Тұрғындардың наразылығын тудырған да осы. Әлеуметтік желілерде азаматтар пәтерлер мемлекеттік қызметшілерге беріледі деп жарыса жазуда. Бұл шындыққа жанаспайды. Бақытты отбасы жобасына тек жалғыз басты аналар, көпбалалы отбасылар мен мүгедек бала бағып отырған жанұялар қатыса алады. Аталған санаттағы жандар үшін бағдарлама құтты қоныс иеленудің бірден бір мүмкіндігі. Бүгінде 300-ге жуық көпбалалы және 3,5 мыңдай толық емес отбасы кезекте тұр. Жанұяларды барынша қолдау керек. 18 қабатты үй үшін қалалық әкімдіктің бақытты отбасы бағдарламасын таңдағаны да сондықтан. Менің ойымша, қалалық әкімдіктің әрекеті орынды. Бір шаршы метр үшін 140 мың теңге. Бұл көпбалалы және толық емес отбасылардың баспаналы болуына мүмкіндік береді. Аталған санаттағы жанұялар үшін де жағдай жасау қажет. Барлығы әділетті болуы тиіс. Пәтерлер мемлекеттік қызметшілерге берілмейді. Баспана мәселесімен облыс әкіміне Азамат Тілеубергенов те жүгінуде. Ол отбасымен бірге Жамбыл Жабаев көшесі 44-тегі пәтерлердің бірінде қоныс тойын тойлады. Бірақ проблемалар жанұяны айналып өтпеді. Көпқабатты үйге жарық әлі құрылысы бітпеген қосалқы электр станциясынан тартылған. Бұл Севимстальком серіктестігіне тән олқылық. Қосалқы электр станциясы қолданысқа қазанның бірі тапсырылуы тиіс еді. Кейін оны 30-на дейін кейінге шегерді. Ол аздай біздің баспананы жылумен қамту мәселесі де осы нысанға тіреліп отыр. Себебі сорғы станциясы қуат көзін қосалқы электр станциясынан алуы тиіс екен. Қысқасы, жарық болмаса, өзге де коммуникациялар болмайды. 290 пәтердің тұрғындары енді жауапты серіктестікке қарап отыр. Өкінішке қарай компания өз шаруаларына жауапкершілікпен қарамайды. Соңғы рет сөйлесіп едік, 2020 жылдың 1 желтоқсанында станцияны қосатындықтарын айтты. Әзірге энергетиктермен келісімге отырып, баспананы уақытша жарықпен қамтыдық.
Коммерциялық үйді 5 бірдей компания бірігіп тұрғызыпты. Олардың үшеуіне тұрғындардың тағар міні бар. Жертөлемен подъезді құрылышлар сапасыз жасаған. Баспананың кепіл мерзімі бар, яғни проблеманы бірден серіктестіктермен шешуге болады. Мердігерлердің шаруасын тексеруді аймақ басшысы облыстық құрылыс, сәуле және қала құрылысы басқармасына тапсырды. Қоғамдық қабылдауға инфрақұрылымға қатысты мәселемен кәсіпкер Екпін Әбиев жүгінген. Ол Жамбыл ауданында трасса бойына дәмхана салыпты. Келесі жылы мейманхана, шиномонтаж бен автожуу бекетін тұрғызбақ. Бірақ нысандарға апаратын жол жоқ. Мәселені аудан әкімдігіне жеткізіпті. Жергілікті билік өкілдері көмектесуге дайын, бірақ бір гәп бар. Бұл сыбайлас жемқорлық заңына қарама қайшы. Егер асфальтты тек осы кәсіпкердің нысандарына апаратын жолға төсесек, оны басқаларынан жоғары қойғанымыз. Сондықтан қазір өзге де бизнесмендерді тартып жатырмыз. Мәселенің шешілуі ұзаққа созылуы мүмкін, бірақ заң жүзінде барлығы дұрыс болады. Өзіңіз бақылауға алыңыз. Я бүткіл жаңағы бірнеше кәсіпкерлер сол жерде бірдемені салам десе, оларға көмектесіп, бюрократия кәдімгідей тезірек өту үшін оларға көмектесіп тұру керек. Қажымұрат Зарипов әкіммен байланысқа ат спортын сүйер қауым атынан шығыпты. Азамат ипподромның тағдырына алаңдаулы. Пандемия кезінде нысан мен оның айналасы ұмыт қалған көрінеді. Абаттандыру шараларын жүргізіп, қалыпқа келтіру қажет дейді. Тағы болашақ атбегілердің оқуына қатысты ойын білдірді. На базе ипподрома создали... Ипподром базасында ат спортының түрлері бойынша балалар мен жасөспірімдерге арналған мектеп бар. 2018-де ол жекеменшік қолға өтіп кетті. Меніңше бұл дұрыс емес. Білім ошағы мемлекет балансында болуы тиіс. Келесі жылы мектепті мемлекет балансына қайтарамыз. Білім ошағына қатысты жоспарларым көп. Секциялардың санын арттырып, ат спортына қызығатын балалардың да көбірек болғанын қалаймын. Дене шынықтыру саласына қаражатты аямай жұмсау қажет. Пандемия ипподром үшін ғана емес, Петропавл халықаралық әуежайы үшін де бірқатар қиындық туғызды. Рейстердің барлығы тоқтағанда нысан шығынға қарамастан жұмысын жалғастырды. Қарыздары күннен күнге артуда. Қызметкерлерге компания 24 миллион теңге көлемінде жалақы берулері тиіс. Ең бірінші кезекте дәлірек айтқанда қарашаның 10-ына дейін осы проблема шешілмек. Через 2 месяца. Екі айдан соң біз банкроттық бойынша процедураны өтеміз. Кейін әуежай солтүстік әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының балансына өтеді. Бұл облыстық әкімдіктің бөлімшесі. Келесі жылғы қазынадан нысанның жұмысын жалғастыруға ақша қарастырып қойдық. Барлық шығын жергілікті бюджет есебінен өтелетін болады. Бұрынғы рейстерден бөлек жаңа бағыттарда қолға алынбақ, әрине эпидахуал түзелген соң. Бастысы мамандардың ешбірі жұмысынан айырылмайды, жалақылары да қысқармайды. Керісінше қызметкерлердің айлығы біршама өспек. Эльмира Сыдуақасова, Айгерім Мұқашева, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Соңғы аптада Қазақстанда коронавируспен сырқаттану деңгейі 1,2 есеге артқан. Тәулік сайын анықталатын науқастардың саны 100-ден түспей отыр. Ал солтүстік Қазақстан облысы жасыл зонаға енгенімен стационарларда емделіп жатқандар баршылық. Ал өткен аптада бір жерлесіміз COVID-19-дың құрбаны болды. Соңғы мәліметтермен індеттің таралуына жол бермеу үшін қабылданып жатқан шаралар туралы Саят Ермек баяндайды. Елде коронавирус жұқтырғандардың саны төмен қарқынмен болса да артуда, орта есеппен індет күніне 100-150 отандасымыздан анықталады. Мәселен, соңғы бір тәулікте инфекция 143 қазақстандықтың бойынан табылған. Олардың 8-і солтүстік қазақстандық азаматтар. Бұл мәліметтерді республикалық ведомство аралық комиссия ұсынып отыр. Сондай-ақ қазанның 12-сі мен 18-і аралығында елде 28 адам COVID-19-ды жеңе алмай жан тапсырған. Біздің өңірде 88-ші жылғы бір келіншек жазым болды. Міне вирустың жас пен жағдайды талғамайтынының тағы бір дәлелі. Ал жерлес дәрігерлер облыстағы тұтас ахуалды әзірге тұрақты деп бағалап отыр. Мәселен, Петропавлдағы инфекциялық стационарда жайылған 160 кереуеттің жартысы бос. Бүгінде мұнда 79 науқас ем алуда. Төртеуі өкпеді жасанды желдету аппаратына қосылған. Пандемияның екінші толқынына мекеме сақадай саймыз деп сендірді. Сейчас, в принципе, в ожидании роста подъем. Біз науқастардың саны артады деп болжап отырмыз. Соңғы бір аптаның өзінде өсім байқалады. Оларды қабылдауға дайынбыз. Төсек орын саны жеткілікті. Біздің стационарға орташа және ауыр жағдайдағы пациенттер түседі.
Дәргерлер сенімділік үшін мүмкіндік болса ПТР тестілеу жасатуға кеңес береді. Айта кетейік, ұлттық сараптама орталығы оның құнын түсіріп 8025 теңге етіп бекітті. Сондай-ақ COVID-19-дың симптомдары өзге респираторлық вирустық инфекциялардың алғашқы белгілерімен ұқсас. Сондықтан бойынан жоғары температура дененің қалтырауысынды белгілерді байқағандарға көпке созбай оқшауланған абзал. Если ОРВИ гриппа, мы можем болеть 3-5 дней и быть здоровым. Жедел респираторлық вирустық инфекциямен тұмаудан 5-6 күн ішінде айығып шығуға болады, ал коронавирус одан да ұзаққа созылады. Сондықтан денсаулықтың күрт нашарлағанын сезген азаматтарға үйден шықпай, дәрігерлерді шақыртуы керек. Ал жұқтырудың алдын алмаққа қоғамдық орындарда бетперде тағып, қолғап киіп, қауіпсіз арақашықтықты ұстану керек. Жиын тойлардан да бас тартқан абзал. Бұл ережелер бәрімізге жақсы таныс. Қарапайым қағидаларды ұстану эпидахуалдың ұшығуына жол бермейді. Сандарды сөйлетсек, соңғы аптада еліміздің 12 аймағында COVID-19 инфекциясын жұқтырғандар саны артты. Өткен аптамен салыстырғанда сырқаттану деңгейі 1,2 есеге өскен. Оқу жылы басталғалы 250 қазақстандық оқушы вирус жұқтырған. Олардың 105-і кезекші сыныпта оқыған балалар. 6 қазаннан бері 73591 адам ел шекарасынан автомобиль пункттері арқылы өткен. Олардың 6000-ға жуығы ПТР тест тапсырып, 122-сінен коронавирус анықталды. Сондықтан шекара бекеттеріндегі санитарлық бақылауды күшейтіп отырмыз. Ұшақпен елге 34500-ға жуық адам келді. Олардың 5925-і тексеріліп, 17 адамда коронавирустық инфекция анықталды. Сондықтан халықаралық әуе рейстерінің саны қысқартылды. Қазақстан аты жаман індеттің екінші толқынын үреймен тосып отырғанда бірқатар әлем елдерін ол қазірдің өзінде әбігерге салуда. Ресми мәліметтерге сүйенсек, Ресейде қазанның 19-ы COVID-19-ды жұқтырудың 16319 жағдайы тіркеліп, антирекорд орнады. Теріскейдегі көршіміз мектеп оқушыларын демалысқа, ал кәсіпорын қызметкерлерінің басым бөлігін қашықтықтан жұмыс істеуге жіберген. Ал Германиядан алғашқы өңірде карантин жарияланды. Франция болса, шектеулерді қатаңдатып, бірқатар аймақтарда коменданттық сағат енгізді. Енді 5-ші республикадағы 9 ірі өңірдің тұрғындарына кешкі 9-дан таңғы 6-ға дейін үйден шығуға болмайды. Соңғы бір тәулікте вирус 10871 адамнан табылған Италияда осындай шара қабылдап отыр. Сондықтан билік тұрғындардан қоғамдық орындарда маска тағып, әлеуметтік ара қашықтықты сақтауға кеңес береді. Ал егер жағдай ушығып, Қазақстанда да науқастардың саны күрт артқан жағдайда, жазғы локдаунның қайта оралуы ғажап емес. Бәрі жұртшылықтың жауапкершілігіне байланысты. Саят Ермек, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Тайынша ауданында 1000 гектар алқап қызыл жалыннан зардап шекті. Оқиға кеше кешкі сағат 5:30 кезінде орын алды. Қураған шөп аймақ жаңа дәуір мен амандық селоларының маңында тұтанды. Өртті сөндіру мамандарға қиынға соғыпты. Себебі қатты соққан желден ол одан әрі күшейе берген. 15 техника жұмылдырылған, 60 маман қызыл жалынмен 7 сағат бойы арпалысқан. Тіпті ауыл тұрғындарынан бөлек көрші тұрған Ақмола облысынан да өрт сөндіруші техника тартылған екен. Отпен алысқан жерлестеріміз 3 шақырым жерді жыртып қана жалынды тоқтаттық дейді. Осылайша өрт келесі күні түнгі сағат 2-ден 40 минут кеткенде толық сөндірілді. Биыл облыстық 8 басқарманың басшысы пара алып жатқан жерінен ұсталған. Заң бұзған лауазымды тұлғалар жазаланып, қызметінен босатылыпты. Өңірдің сыбайлас жемқорлыққа қарсы департаментінің мамандары үстіміздегі жылдың 9 айын қорытындылады. Маржан Қасымбек тарқатады. Жемқорлыққа қарсы өңірлік департамент 9 айда 88 қылмыстың бетін ашқан. Оның 72% парақорлыққа қатысты. Заң бұзған 18 адам жазаланды. Оның үшеуі тіпті темір торға тоғытылыпты. Тағы бір мемлекеттік қызметшінің бас бостандығы шектелді де жергілікті сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметінің басшысы Ернар Баянғазин. Мемлекеттік қаржыны жымқыруға қатысты 29 факті тіркелді. Заң бұзушылыққа жол берген 11 адамға айыппұл салынды. Келтірілген шығынның жалпы көлемі 482,2 миллион теңгені құрайды. Бүгінде қаражаттың 92% ел қазынасына қайтарылды. Ернар Баянғазиннің айтуынша, биыл жергілікті басқарма басшылары арасында пара алу фактілері жиі тіркелген. Мәселен, 9 айдың ішінде 8 мемлекеттік орган жетекшісі бармақ басты көз қыстылыққа жол беріпті. Лауазымды тұлғалардың барлығы ісіне лайықты жазасын алып, креслосын босатқан. Жемқорлыққа қарсы қызмет мамандары мұндай фактілердің алдын алу мақсатында тексерісті күшейткен. Жол сапасы да басты назарда. Мамандар өткен жылдан бері арнайы мониторинг
топпен бірге өңірде салынып жатқан жолдарының жағдайын бақылап жүр. Жыл басынан бері 15 учаскеде тексері жүргізген. По итогам 9 месяцев. Нәтижесінде ондаған олқылықты анықтадық. Істі жүргізіп жатқан мердігерлер мен жергілікті әкімдікке ескерту жасалды. Алда уақытта тағы бір тексеру жүргізілетін болады. Егер бұған дейін айтылған ескерту еленбесе, заңға сәйкес шара қолданылады. Мамандар сатып алудың бірыңғай терезесі портал арқылы мемлекеттік сатып алулардың өту барысын қадағалайды. Яғни қойылған лоттың бағасының заңсыз өсірілуіне жол жоқ. Нәтижесінде биыл облыстық бюджеттің 1 миллиард теңгесі үнемделген. Маржан Қасымбек, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Биыл өңірде 440 миллион теңге бағытталып, 12 спорттық нысан жөндеу көрді. Қыруар қаржы еңбек және жұмыспен қамтудың жол картасы мемлекеттік бағдарламалары аясында бөлінген. Қарасай стадионы, Дельфин спорт мектебі мен Барки кентіндегі шаңғы базасында қандай жұмыс атқарылды, не өзгерді? Облыс әкімінің орынбасары Ғани Нығметов арнайы барып танысты. Жанна Бесенова баяндайды. Бұл Қарасай стадионындағы роликпен сырғанауға арналған жолақ. Мұнда жөндеу жұмыстары соңғы рет 15 жыл бұрын жүргізіліпті. Спорттық алаң биыл жаңартылды. 2000 шаршы метр жерге асфальт пен орталық бөлікке жасанды жасыл жабынды төселген. Енді жас спортшылар биатлон, шаңғы және коньки тебу спортымен жылдың кез келген мезгілінде шұғылдана алады. Карантин жөндеу жұмыстарына әжептәуір кедергі келтірді. Дегенмен шаруа уақытында аяқталды. Алаң халықаралық стандарттарға сай әзірленген. Бүгінде мұнда 100-ден аса бала коньки тебу спортымен айналысуда. Жасөспірімдер алдағы уақытта өтетін сайыстарға дайындықтарын пысықтап жатыр. Биыл Қазбек Байболов атындағы спорт мектебіндегі акробатика залы да қалыпқа келтіріліпті. Нысан 2007 жылдан бастап өзгеріссіз тұрған екен. Жаттығу жұмыстарының сапасын арттыру үшін мұнда жағдай жасалып, материалдық техникалық база жаңартылды. Купили новую акробатическую дорожку. Акробатикалық жолақты сатып алуға 8 миллион теңге жұмсалды. Қазір зал толықтай заманауи дүниелермен жабдықталған. Өзге елдерде өткізілетін чемпионаттарда дәл осындай спорттық заттар қолданылады. Бүгінде мұнда 200-ден аса адам жаттығады. Қарасай стадионының қасында орналасқан Дельфин спорт мектебі де назарсыз қалған жоқ. 14 жыл бойы жөндеу көрмеген ғимараттың жағдайы былтыр қолға алынды. Нысанның қасбеті өзгертіліп, ал биыл ішкі құрылыс жұмыстарына басымдық берілген. Жуынатын бөлмелердің едені жылытылып, жаңадан душ кабиналары орнатылыпты. Бастысы бассейндегі судың таза болуына жауап беретін ескірген құрылғылар ауыстырылған. Ведется работа. Нысанның материалдық техникалық базасын жаңартуға 30 миллион теңгеден астам қаражат жұмсалды. Қазір мектепте спортпен айналысуға барлық мүмкіндік жасалған. Бүгінде 400-ден аса адам келіп жүр. Айта кеткен жөн, мүмкіндігі шектеулі жандар бізде тегін шынығады. Мектепте екі бассейннен бөлек спорт залдары да бар. Барки кентіндегі шаңғы базасы да жаңартылды. Тақтайдай тегіс асфальт төселіп, жолақтың ені 2 метрге ұлғайтылыпты. Бұл спортшылардың емін-еркін шынығуына мүмкіндік бермек. Нысан аумағында роликті шаңғы, велосипед, скейтборд тебуге болады. Ал қыста жергілікті ағайын осында келіп, қалаған спортымен айналысады екен. Барлық спорт түрлерден осында физпалатық өткізеді балалар келіп, таңертең кешке одан қалды. Өз басым паралимпийский спортты меңгерем, сондықтан осында базамыз бар. Осында сол паралимпиадалық спортсмендер осында шұғылданады спортпен. Биыл өңірде 12 спорт нысаны жөндеу көрді. Бұл мақсатқа еңбек және жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламалары аясында 440 миллион теңге жұмсалған. Қаражат былтырғыға қарағанда 2 есеге көп. Бұл жұмыстар бәрі халыққа жасалып отыр. Халық спортпен шұғылдану үшін. Сіз білесіз, ана президент, біздің президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің жолдауында айтып кетті. Бұқаралық массовый спорт, бұқаралық спортты біз дамыту керекпіз. Сол үшін ана кәсіби клубтардың ақшасын азайтып, сосын көбірек сол осы бұқаралық спортты дамыту үшін. Ол дегеніміз, қазір біздің облысымызда 30% айналысса спортпен бұқаралық, оны біз 50%-ға дейін жеткізу керекпіз. Айта кететін тағы бір маңызды жайт. Облыста 6 бірдей дене шынықтыру сауықтыру орталығы салынып жатыр. Бұл кәсіби ғана емес, бұқаралық спортты дамытуға да ықпал етпек. Жанна Бесенова, Жұлдыз Бекер Мұқанов, муниципалдық телеарна. Солтүстік Қазақстан мемлекеттік мүлік және жекешелендіру департаменті жақын арада кезекті аукцион өткізеді. Қарашаның 7-сінен өңірдің кез келген тұрғыны госреестр.кз сайтына кіріп, өзіне қажетті затты төмендетілген бағамен сатып ала алады. Мамандардың айтуынша, биыл негізінен көлік пен кеңселік жұмысқа қажетті дүниелер саудаланады екен. Аукционның шарты қандай, әр лоттың құны қаншадан ұсынылмақ? Толығырақ келесі бейнематериалда.
Компьютер, ялы телефон, мұздатқыш камерасымен принтер. Бұл заттардың барлығы қарашаның 7-сі күні сатылымға шығарылады. Мамандар әр тауардың бастапқы бағасымен ең төменгі құнын белгілеп қойған. Түсіндіре кетейік. Аукционның шарты бойынша алдымен аталған дүниелердің бағасы өсіп отырады. Яғни белгілі бір затқа кім көп ақша ұсынса, сол адам сатып алады деген сөз. Ал егер ешкім оны қажет етпесе, тауар ең төмен бағамен өтеді. Мәселен, мына қайық. Бастапқы бағасы 99981 теңге. Егер аукцион барысында суда жүзуге арналған дүниені ешкім сатып алмаса, оның құны бірден 16000 теңгеге түседі. Біз мемлекеттік мекемелердің есебінен шығарылған дүниелерді сатумен айналысамыз. Биыл 36 лот саудаға қойылады. Олардың арасында автокөлік, тұрмыстық техника, салмақ өлшегіш, телефон мен ноутбук секілді заттар бар. Тұрғындар оларды госреестр.кз сайтына кіріп сатып ала алады. Сонымен қатар аталған департамент өкілдері мемлекеттік қызметшілерге пара немесе сыйлық ретінде берілген дүниелерді тәркілеумен айналысады. Биыл мұндай бір ғана жайт тіркеліпті. Мемлекеттік қызметтегі маманға бәзбіреу бір қорап шоколад сыйлаған. Тәттінің жарамдылық мерзімі өтіп кеткен соң ол аукционға қойылмаған екен. Сонымен қатар мамандар биыл өңірдің 3 ауданында оңтайландыру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз дейді. Яғни қазынадағы ақшаны үнемдеу мақсатында екі бөлек ғимаратта отырған мемлекеттік мекемелерді бір нысанға орналастырады. Мысалы, биыл оңтайландыру жұмыстары бойынша нақтылай кетсек, Айыртау, Тайынша және Темираз аудандарында жүргізіліп жатыр. Жылдың соңына дейін осы жұмыстар аяқталады. Яғни сол айтылған аудандардың кірістер басқармасы және де қазыналық басқармалары, қазынашылық басқармалары бір зданияға отырғызылады. Және де бос қалған ғимарат ол коммуналдық меншікке немесе территориалдық мекемелерге қолданысқа беріледі. Яғни ол дегеніміз екі ғимаратты күтіп ұстау үшін ақшаны бөлгенше, мысалы, бір ғимаратқа отырғызып, екі басқарманы бір ғимаратқа күтіп ұстау үшін ақша бөлінеді. Сондай-ақ мамандар биыл Петропавлдағы тозығы жеткен ғимаратты сатылымға шығарыпты. Қаланың шетіндегі мына нысан 1968 жылы салынған. Кезінде бұл орында механикалық цех болған екен. Енді ескі ғимарат материал ретінде саудаланбақ. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Үстіміздегі жылдың 9 ай ішінде өлкемізде 628 миллиард теңгенің өнімі шығарылыпты. Өсім 4.3% құрайды. Алдымен мал шаруашылығындағы көрсеткіштерді тілге тиек етейік. Жыл басынан бері аймақта ет өндірісі 5%-ға ұлғайып, 75 мың тоннаға жеткен. Қызылжар ауданында 1000 ірі қараға арналған ферма, Айыртау, Уәлиханов және Ақжарда бордақылау алаңдары салынуда. Олардың әрқайсысының сыйымдылығы 3 пен 10 мың бастың аралығында болмақ. Облысқа Ресей мен Еуропа елдерінен асыл тұқымды мал әкелу жалғасуда. Бүгінге дейін өлкемізге 2000-ға тарта ірі қара жеткізіліпті. Сүт өндірісіне қатысты айтар болсақ, биыл 497 мың тонна ақ өндірілген. Өсім 5.3% құрап отыр. Өңірде соңғы 2 жылда 7-1-де жаңа сүт кешені пайдалануға берілді. Жобаларды іске асыруға 6 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалды. Енді қазір осы бағытта 10 заманауи кәсіпорын салынып жатыр. Нәтижесінде 30 мың тоннадан астам сүт өндіріліп, 300-ден астам жаңа жұмыс орны пайда болады. Соңғы 3 жылда облыстың ауыл шаруашылығын дамытуға 16 миллиард теңгеден астам қаражат бағытталды. Рекордтық қаржыландыру ағымдағы жылы да көзделген. Бұл 48 миллиард теңге, бұл 2014 жылғы деңгейден 23%-ға артық. Жыл басынан бері Қазагро қаржы институттары арқалы көктемге егіс және егін жинау жұмыстарын жүргізуге 45 миллиард теңге сомасын 1618 өтімін қаржыландырылды. Оқушылар арасында өткізілетін республикалық ғылыми жобалар байқауының қалалық кезеңі бастау алды. Сайыс қазанның 19-нан 22-сіне дейін жалғасады. Жыл сайын ұйымдастырылатын байқау биыл онлайн форматта өткізілуде. Конкурсқа 9-11 сыныптарда оқитын 100-ге жуық ұл-қыз қатысқалы отыр. По четырем основным направлениям. Байқау 4 бағыт бойынша өткізіледі. Олар ғылыми техникалық прогресс, экономикалық және әлеуметтік процестерді математикалық модельдеу. Таза табиғи орта және Қазақстанның тарихи ескерткіштері мен перспективалы туристік бағыттар. Кеше кешке жергілікті құлагер командасы өз айдынында ақтөбеліктермен екінші ойынын өткізді. Қарымта кездесуде жерлестеріміз қарсыластарынан басым түсті. Тартысты өткен матчта Петропавлдық ұжым қонақтарды 5-1 есебімен тізе бүктірді. Жеңістен кейін Александр Троицкийдің шәкірттері 4 ұпаймен турнирлік кестенің 4-сатысына тұрақтады.
Енді келес ойын Қазанның 23 өтпек. Онда құлагерліктер атыраулық бейбарыс пен кездеседі. Көптен күткен жеңіс. Жергілікті Қызылжар футбол клубы Таразды тізе бүктірді. Алатаудың бауырайында өткен матч 1-0 есебімен аяқталды. Ойынның 68-ші минутында әулиеталық қақпашы өрескел қателік жіберді. Ол бұрыштамадан асырылған допты қаға алмай, қолымен петропавлдық шабуылшы Мамаду Сесей тұрған жаққа бағыттады. Мұны жерлесіміз ұтымды пайдаланды. Жеңістен кейін солтүстік қазақстандық құрама турнирлік кестеде 9-шы орынға көтерілді. Қоржында 11 ұпай бар. Келесі матч Қазанның 27-сі күні ұйымдастырылмақ. Бұл күні қызылжарлықтар қарағандылық Шахтермен күш сынасатын болады. Құрметті ағайын, бүгінгі айтарымыз осы. Шығарылым соңында сіздерді маска тағуға шақырамыз. Індетпен бірге күресейік.